Елімізде полиэтилен өнімдерін шығаратын зауыт салуға ниетті инвесторлармен келіссөздер басталды. Энергетика министрлігінің хабарлауынша, жылына қуаты 1,2 миллион тонна болатын ірі газ химиялық зауыттың құрылысына қаржы тарту мақсатында биыл нысанның техникалық-экономикалық негіздемесі аяқталады. Жобаны іске асыруға ірі трансұлттық компаниялар қызығушылық танытуда. Екінші ірі жоба бұл полипропилен өндіретін зауыт. Өткен жылы іске қосылған болатын, қуаты жылына 500 мың тонна. Жақынырада зауыт нысандарының құрылысымен ұзақ мерзімді өндіріске қажетті құрылғыларға тапсырыс берілмек. Алдын ала мәлімет бойынша құрылыс кезінде 3000 адам жұмыспен қамтылады. Аталған екі жобаны іске асыру арқылы экономикаға 9 миллиард доллар инвестиция тарту мүмкін болмақ. Және құрылыс уақытында 10 мың адам екі қолға бір күрек табады деп күтілуде. 2020 жылға қарай қайта өңдеуден өткен өнімдерді шығару бүгінгі 23 миллиард теңгеден 95 миллиард теңгеге дейін артады. Егер бәрі ойдағыдай болса, бұл екі зауыт толық қуатына көшкен кезде елдің жалпы ішкі өнімі 1,5%-ға толығады деді энергетика министрі Қанат Бозымбаев. Биыл елімізде мұнайды қайта өңдеу көлемі 16 миллион тоннаға дейін жететтеген болжам бар. Көрсеткіш жоспар бойынша 1 миллион 100 мың тоннаға дейін артық болмақ. Статистикалық мәліметтер көрсеткендей, өткен жылы 14,9 миллион тонна қаралтын қайта өңделген болатын. Осылайша өндіріс қарқынын 7,4%-ға көбейту жоспары бар. Мұндай өсім қашаған кен орны есебінен болып отыр. Мұндағы өндіру жоспары 11 миллион тонна шамасында. Алайда Қызылорда мен Ақтөбедегі кәсіпорындарда өндіріс көлемі керісінше төмендейді деп күтілуде. Бұл негізінен өңдеу жұмыстарының кеш басталуы мен кен орындағы қордың сарқылуына байланысты орын алған жағдай. Қазақ Инвест ұлттық компаниясының өкілдері түркиялық 6 бірдей холдинг басшыларымен кездесті. Айта кету керек, бұл трансұлттық корпорациялардың жылдық тауар айналымы 150 миллиард доллар. Іскерлерге Қазақстан экономикасында басымдық берілген салалар бойынша ірі 47 инвестициялық жоба ұсынылды. Түрік кәсіпкерлері өз кезегінде бұл жобаларды біздің елде іске асыруға ниеттенгенін жеткізді. Өйткені өндіріс қуатын арттыруға және Еуразиялық экономикалық одақ пен Қытай нарығын игеруде Қазақстан стратегиялық орнын ерекше бағалайтындарын атап өтті. Бүгінгі күннің өзінде түрік компанияларының бірі Қызылорда облысында томат және консервіленген өнімдерді шығару бойынша келісімге келді. Мұнымен қоса кәсіпорындар сұйытылған мұнай-газ өнімдерін өндіру бойынша жобаларға қызығушылық танытуда. Келісім бойынша жарты жылдықта 3 жоба қолға алынбақ. Атап айтса, құны 50 миллион доллар болатын газ поршенді электростанция құрылысы. Қызылорда облысында 128 миллион гектар керамикалық плиткалар өндірісінің қолғалу және 10 миллион доллар инвестициялық қаржыға Шығыс Қазақстан облысында қатты пайдалы қазбаларды барлау жобасы іске аспақ. Кездесу барысында наурыз айында нарықты зерттемекке тамақ өнеркәсібі саласы бойынша Түріктің 15 ірі компаниясының өкілі елімізге келетіні жөнінде келісім жасалды. Қаңтар айында көтерме сауда көлемі 1,3 триллион теңгеге жетті. Бұл 2017 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 15,7%-ға көп. 48,6% Алматы қаласының үлесінде, бұл 631,3 миллиард теңге шамасында. Ал Астана 19,1% көрсетіп, 247,8 миллиард теңгеге сауда жасаған. Үздік үштіктің қатарында Атырау облысы да бар. Мұндағы көрсеткіш 98 миллиард теңге. Азық түліктің 25%-ы көтерме сауда арқылы сатылса, 74,9% азық түлікке жатпайтын және техникалық өндіріске қажетті өнімдерге тиесілі. Ауылдардың сауда қоржынында 2,3% бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда әлдеқайда аз. Сарапшылардың болжамынша, жыл басындағы қарқын былтырмен салыстырғанда көңіл қуантады. Өйткені 2017 жылдың басында көтерме сауданың көрсеткіштері біраз төмендеген болатын. Өткен жылы Қазақстандық сақтандыру компанияларының пайдасы 67 миллиард теңгені құрады. Бұл 2016 жылмен салыстырғанда 19%-ға аз. Пайда кемігенімен табыс 334,5 миллиард теңгеге артқанын айта кеткен жөн. Сарапшылар мұны шығынның бірден 22,9%-ға көбеюімен байланыстырады. Бұл шамамен 267,5 миллиард теңге. Сақтандыру төлемдеріне жұмсалған шығын бір жылда 0,2%-ға немесе 76,2 миллиард теңгеге артқан. Алайда бұл барлық компанияларға тән құбылыс емес.
32 компанияның үшеуі ғана шығынын өтей алмаған. Өзгелерінде айтарлықтай пайда байқалды.